Ал, жақсы. Мына жақта негізі мен ойладым, Бека мен Назылдың таныстығы я жалғасады яқты оқтайды. Содан кейін қонағымызды шақырамыз деп, шымылдық жабылмай жатып, бізде таныстық жалғасып жатыр. Бірақ кезек бәрібір шымылдыққа келіп түсі, қайтадан шымылдық жабылсын. Қонағымыз бар келген, Гүлмира өзін көрсетіп жатыр, маған келсе екен деп. Венера маған қарамайды, себебі үміткері бар, Ислам. Тағы кім? Гаухар, Бота, Мариям бар, Айсылу, Айбек. Сізде барсыз ғой негізі, үміткеріңіз жоқ, ә? Олай болса, бүгінгі күннің алғашқы үміткері Мариям сізді таңдады. Шүкір, алға жақсымын. Әрі жақсы, ойдағыдай керемет па? Біздің Біржан қайда жаңа Мариям сізді мақтап отырды қыздың алдында. Қазір үміткер келді, сізді мақтайтын шығарсыз досыңызды. Ортаға қосылыңыз. Ой, қуанып отырмын мына жақта. Бірақ екеуінің киімдері ұқсайды. Қандай сәйкестік деймді, таныстық жалғасатын шығар енді Мариямдікіде деп ойлаймын. Жұптық өмірден кейінгі сіздің алғашқы үміткеріңіз көңіл күй қайда? Негізі жақсы, наханым, просто мана келгеннен бер, мен көңіл күйім болмай келді, осыны шегінен бер солай болып жүр, көңіл күйім болмай жүр деген сияқты. Екі күннен бері көңіл күйім болмай жүр деп, кешелі бері талқылап жатырмыз, сыртта бұрынғы ғашығымен сөйлесіп жүр деп, соған қатысты емес пе екен? Сіз емес па? Жоқ, оған қатысты емес, сыртта ешкіммен сөйлесіп жүрген жоқпын, просто осы болып жатқан ситуациялар, жағдайлар деген сияқты өзім отбасыма байланысты, соның бәрі жиналып бір көңіл күй түсіріп жүр. Ата-анаңыз барлығы аман ба? Анаңыз сөйлесіп жүрсіз ба? Иә, сөйлесіп жүрмін, шүкір. Қал жағдайлары жақсы. Олай болса, көңіліңізді түсірмеңіз, әпәдейін болып отырсаңыз, үміткеріңіз келді, сұрақтарыңызды дайындап отырыңыз. Бір нәрсе айтыңыз келіп тұр ма? Қолдау көрсетіп жіберіңіз. Иә, мен жаңа айтып отырсыз ғой. Қолдау көрсетуші, мен өте бақытты болып тұрмын, жаңа өте риза болып тұрмын. Сондықтан Мариямға да сондай бір көңіл күйге тілеймін. Өте күліп жүр, үміткерің келді, көптен күткен, сондықтан бақытты болып кетті. Сол удача. Дәл осылай бір-бірлеріңізге үнемі қолдау көрсетіп жүріңіздер, теріс пікір айтудың орнына. Ал, Мариям, күліп отырсаңыз, үміткеріңізбен танысайық, шақырайық, келе қойыңыз. Сәлеметсіз бе, жайғасыңыз, орныңыз дайын, қош келдіңіз біздің жобамызға. Бет пердеңізді шешіп қойсаңыз болады. Қайырлы күн қазақ елі, барша қазақстандықтарды шын жүрекпен алдағы мерекемен құттықтаймын. Наурыз құтты болсын. Сіздер көргенімді қуаныштымын. Керемет, көп-көп рахмет құттықтауыңызға. Сізбен танысайық, есіміңіз? Мен есім Болат Болат. Жалпы мына жерде отырған атмосфера мүлдем бөлек, көргеннен өйткені қобалжу барлығы болады. Сізді де көргенмен қуаныштымын, шын жүрекпен бұл жобаға келгеніме өзім де қуанып тұрмын, бір жағынан қобалжып тұрмын, кішкене қолдау білдіресіздер деген ойдамын. Қолдау көрсетіп қояйық, сізбен енді танысайық, жақынырақ, өзіңіз туралы айта кетсеңіз. Мен есімім Болат, Қазығұрт ауданынан болам, жалпы Түркістан облысы. Қазір таңда Түркістан қаласында тұрамын, жасым 25-те. Жұмыс осы жобаға байланысты арнайы жұмыстан шығып келіп отырым. Жұмысшызбын, сөзің ашығы керек. Керемет, жақсы. Нақты Мариямды таңдап келіп отырсыз ғой. Қай уақыттан бер бақылап жүрсіз? Несімен көзге түсті? Бұл жобаны бұрыннан көрем деп айтсам өтірік болады. Өйткені мен осы жасыммен 25-ке келді. Үйдегілердің бәрі қолқа салып жүр. Өзім отбасым Астанада тұрады. Уже 4 жылдан бері. Үйдің кенжесімін, мен сондықтан маған әрдайым айтады да, қашан үйленесің деп. Енді біз жақта оңтүстікте 23-тен ары қарай уже былай айтқанда ағайы болып есептеледі, үлкен кісілер ретінде қабылдайды. Сондықтан осы жобаға келуді бел байлаған достарым ұсынды, көрсейші, шынымен де өзің бақытыңды табатын шығарсың деп. Соны көрдім, менің талабыма сәйкес келетін қыз осы Мариям болды, өйткені жасы 24-те екен, тұрмысқа шығуға дайын, өйткені жас қыз емес, ақыл тоқтатқан, оның үстіне көп отбасылы шыққан, шатаспасам, 4 ағайынды. төрт. Я мен де бес ағайынымыз. Отбасының құндылықтарын білет деп, жалпы отбасылық өмірге дайын адам деп осы кісіні таңдап келіп отырмын. Керемет сөйлеп отырған сөздеріңіздің барлығы тамаша. Түркістанда тұрам дедіңіз, ал отбасыңыз не себепті Нұр-Сұлтан қаласында, неге екі жақта? Енді жұмыс бабы бойынша кетті ол кісілер енді. Сіздің ойыңыз жоқ па? Сол жаққа қоныс аудару? Жоқ, менің қоныс аударғанда ол кісілердің басты талабы қара шаңырақ қайтыс келеді, өйткені ол кісілер Байқанда, Түркістанның адамдары облыс болмай атып та, мысалы, бұрынғын адамдар ойында, ол үлкен қалада өмір сүре алмайды, пенсияға шыққан екен, болашақта қайтқысы келеді, солардың талаптарын, армандарын орындағым келеді. Үйдің кенжесімін деп айттыңыз ба? Демек, келін бала сол шаңырақта тұру керек, қара шаңырақта. Басқа жаққа көшпейсіз, үлкен қалаға келмейсіз, себебі менің білеуімше, Мариям Алматыда тұрғысы келеді, өз ақтөбелік, білетін шығарсыз. Мариям? Дайынсыз ба негізі Түркістанға баруға, егер де барлығы жақсы болса? Жоқ, мен осында айта кетейінші, бізде Қарашаңырақ Қазығұрт ауданында, мен өзім Түркістанда тұрамын жалпыда, бірақ болашақта Қазығұрт ауданында тұруымыз мүмкін, әбден мүмкін, бек мүмкін, өйткені ата-анамның бірінші талабы сол болып тұр. Егер енді алдағы уақытта ара қатынасым дұрыс болып жатса, Шымкент қаласына тұрамыз. Мариям? Болат, Болат қоя. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Мен таңдап келгеніңізге көп рахмет айтамын. Енді білесіз ғой, мына жақта менде осыған дейін жұптық өмір болды. Жұп болдым деген сияқты. Сол нәрсе көп деген пікірлер айтылып жатады. Менің өзіме қаншама комментарийлер жазылып жатады. Сіз енді үміткер болып келе отырсыз ғой, сондықтан сізге жазылған бір дұрыс емес пікірлер жазылуы мүмкін деген сияқты. Сол нәрсеге көзқарасыңыз қалай? Соған дайын болып келдіңіз ба жалпы? Иә, бірақ енді шешім қабылдаған кезде басында оңай болмады, өйткені бұл жобаға қалай келем, жалпы қалай қарайды, өйткені сөзің ашық керек. Қоғамда бізде кереғар пікірлер де бар, жақсы пікірлер де бар. Енді қалай айтсам болады, ол нәрсеге енді мен дайынмын, өйткені ең бастысы сіздің сезіміңіз, шынымен де тұрмысқа шығам деген ойыңыз болса, барлығына көнем десеңіз, мен ондай нәрселерге қарамаймын, жалпы қолдау білдіремін. Тек қана біздің байланысымыз дұрыс болса екен деймін, басқаның мнениесі қызық емес. Мариям, ауылдың әңгімесін айтсаңызшы, сұрап жатыр, қара шаңырақта. Сізден бірінші сұрасам болады ма, Мариям ханым? Иә, сұрайыңыз. Мен енді оңтүстіктің адамы болғандықтан, бізде енді көбісі оңтүстікті южандар деп нетеді ғой енді. Бірақ сіздің отбасыңыз жалпы оңтүстікке көзқарас қалай жалпы өзіңіздің? Негізі менің ата-анам всегда мені қолдап жүреді, поддержка беріп жүреді. Сондықтан да енді оңтүстік деп бөлмейді, қазақпыз ғой бәрімізде. Сондықтан қай ел болса, қай жер болса да енді сіңіп кете алам деп ойлаймын. Және де просто мен мындай болды алдында бізде тақырып болды. Ауылда тұру, либо қалада тұру деген сияқты. Менің жалпы өзім ауылда шынымды айтайын, ұзақ тұрғым келмейді, бір жыл максимум тұрғым келеді. Одан кейін бір жолдасымен, бала шағамен деген сияқты, ата енемен, бәрімен бір қалада тұрғым келеді. Сол жағынан қиындық болмаса, жаңасы ауылда тұрам деп айтып жатырсыз ғой. Сол жағынан точно ма, Шымкентке көшеміз деген сияқты нәрсе. Ауызыңызға май, астыңызға тай. Алланың қолында алдағы уақытта не болатын ше? Үйткені андай да? Жалпы қыздар, мысалы, қалада тұрам деген қыздар наурыт ауылға барып тұрады. Ауылдағы жігіттер алаң қалаумен осы үлкен қалалар келіп жатады да, ол алдағы нақты уақытта ешкім дөп басып айта алмайды. Бірақ ниетім, жалпы дұрыс айтасыз негізі, отбасыммен енді бәрі ақылдаса келе шешілетін мәселе ғой. Бірақ қала болған күннің өзінде осы Шымкент деп отырмын. Болат, сіз негізі өзіңіз өнерге жақын бедіңіз? Мен айтқанда істемеген жұмысым жоқ, осы күнге дейін. Айтқанда жігітке жеті өнерді аз дейді ғой. Сөздің ашық керек, шынайы бағдарлама бойынша айтып отырмын. Стройкада істедім, охранникте болдым, осы күнге дейін шындап келгенде. Жалпы пісіп келіп жатқан адаммын. Кешкісін, мысалы, күндіз официальный жұмысым, жастар орталығында жұмыс жасадым, ұйымдастырушы болып. Адамдармен байланысты болғандықтан да осындай өзім еркін сезіп отырған содан да шығар. Кешкі таман әнді айтатын болдым. Бізде енді тойға жақын халықпыз ғой оңтүстік. Тойдың сферасында жұмыс жасағаннан кейін, таза сол бағытта жүргеннен кейін өзім сол. Жоқ, айтып отырған әңгімеңіз, сөз саптауыңыз бәрі көрініп тұрды, бір қадам өнерге жақын секілдісіз, той басқардыңыз ба әлде, әншілігіңіз бар ма, сондай бір көрініс болып жатқан сияқты? Әншілік болды, сосын менде өзімде жеке андай бар, бізде сүнде тойға сценарий апшығамыз, жаңа таз ет, бүркіт деген сияқты, сондай адамдармен қарым қатынас болу керек қой. Сондай нәрселер шығар мүмкін. Ән айтатын бедіңіз? Иә. А? Қолқа салсақ. Сары микрофонымыз кімде? Венераға бір нәрсе ұнамай қалды. Жоқ әлде тек қана Венераның үміткері ән салу керек па? А? Бүйтіп қойдыңыз ғой қолыңызды жинап. Ән болса сізден, бірақ ортаға шығуға болмайды, шымылдық жабық қой. Тұрам десеңіз, өз жерге тұра қойыңыз, бірақ шымылдықтан ары қарай кетіп қалмаңыз. Жоқ енді аяқ асты қолқа салған. Қалауыңыз болсын, қазақтың тамаша әндері көп қой. Жоқ енді. Я өз ойға келмей қалды, ол дейді. Ұсыныс білдіретті ойлаған жоқпын, жалпы айтайын. Так. Бедейші, бұл жобаға енді өзімді осы уақытқа дейін ала қаласа көктемде үйленем деген ойығам. Бір өлеңнің қазір несі қайырмасы есіме түсіп тұр, осын айтып берейін, ә? Қалауыңыз болсын. Жанымды орап көк белге, жігітедім от кеуде, хабардар бол ағайын, той жасаймын көктемде. Өмір заңы қасқағым, бойдақ күнді тастадым. Көтеретін тойымды қайдасыңдар достарым. Ай, керемет! Жаңа осы нені естіп қалып едім, ол құлағымды алып қойды. Тойға барғымыз келіп кетті ғой, тез-тез карантин аяқталса екен. Амин, амин, амин. Мына жақта 9-шы той ұйымдастырып, мүмкін сіздерге бұйырып қалатын шығар. Жалпы сіздің ата-анаңыздың көз қарасы, жаңа айтып жатсыз ғой, асықтырып жатыр, бойдақтық өмірмен қоштас, тез-тез, келін бала түссін деп. Бұл жобаға келетініңізді біле ма? Нақты Мариямды таңдағаныңызды біледі ма? Иә, біледі. Өйткені бізде жаңа айтып өттім ғой, 23-тен кейін былай айтқанда үлкен адам есептеледі де, сондықтан осы уақытқа дейін жар таппай жүрдім, туылған туыстарым да ұсынды, өзімде қарым-қатынас көрдім болмағасын. Сосын анама, әке-шешеме айттым, осы жобаға келсем қалай қарайсыздар деп ше. Сосын оларға ең бастысы менің отбасы құрып, үйленіп кеткенін қалап тұр шын жүрекпен. Сондықтан осы жобаға келіп отырмын. Мариям, тағы сұрағыңыз бар ма? Иә, болады. Спортпен айналысасыз ба? Жалпы спортқа қалайсыз? Спортпен баскетболмен айналысқам кезінде. Қазір таңда денсаулығыма байланысты, айналысып тұрған жоқпын. Сіз не, қызғаншақсыз ба? Енді, қалай айтсам, өзі әйелін қызғанбаған адам жәннатқа кірмейді дейді ғой, негізі басты. Негізі өзін еркектің деп санайтын адам қызғана білу керек. Былай айтқанда, дайыш жігіттер, ол қызғанбайтын жігіттер, ол жәннатқа кірмейді деп түбегейлі айтылған. Сондықтан мен қатты қызған жағам емеспін, бірақ орнымен айтқанда сөздің ашы керек қызғанамын. Егер мен оны жары етіп алсам, аманат қылып алғаннан кейін сол жарыммен бірге, аманат менің мойнымда болғандықтан жәннатқа да бірге кіруге ол менің мүмкіндігім. Егер ол дұрыс жолмен жүрмейтін болса, жаңағыдай білгенсіп жүретін болса, бұл айтқанда менің мойнымда парыз етіп алғандықтан мен де кетемін сонымен бірге. Сондықтан қатты қызғанамын. Бұл сұрақты енді Мариям жайдан-жай қойып жатқан жоқ. Егерде оның алдындағы эфирларды көрген болсаңыз, бұрынғы арақатынасы туралы айтқан кезде енді екі жаққа айырылысып кетудің бірден-бір себебі сол қызғаныш болған. Қатты кішкене басым болған, мінезі болған шығар бұл жігіттің. Сондықтан сұрап жатыр, алдағы уақытта сондай жағдайлар орын алмасы үшін. Сіз орнымен деп айтып жатсыз, сіз үшін орнымен қызғаны ол қандай? Яу телефон тексеру, бір жаққа бару, бармау, рұқсат беру қалай? Қыздың өзі бұл айтқанда повод бермесе, ондай нәрсе керағар дүниелер болмайды да ойлаймын да. Жалпы телефон шұқылап, ол сенімсіздік қой бұл айтқанда ше. Менің ең басты талабым маған адал болса, мысалы басқа достары болады ғой, бұл өмірде жігіттермен сөйлеспей қалу, немесе мен де мысалы еркек басыма қыздармен сөйлеспей қалу мүмкін емес нәрсе да ол. Өмір сонымен күнделікті көреміз жалпы. Ол араласқаны, жігіттермен араласқаны қарсылығым жоқ. Ең бастысы маған деген сенім болса, шынымен тұрмысқа шығам деген ой болса, онда қарамаймын. Жалпы, қаншалықты шыдамдысыз қызбалдары біздер енді кездесуге барар кезде, немесе сіз кетіп тұрсаңыз, ұзақ уақыт шықпай, бір сондай күткізіп қоятын жағдайлар болуы мүмкін да. Соған қаншалықты шыдайсыз еле там звондап қайта-қайта. Қазір бұл сұраққа болады, жарнамадан кейін жауап беретін болады, ойлануға мүмкіндік берейік. Соған қарағанда Мариям бір өзінің сынақтарын әзірлеп отырған сияқты. Қалай түсінуге тырысамыз, барынша енді бір 20 минут, бір ары кетсе жарты сағат болуы мүмкін, енді одан ары қарай уже айтқанда. Жақсы, ол күткізген кезде қайта-қайта звондап шық деп айта бересіз ба, или бір рет звондап қоясыз ба деген сияқты ғой. Просто мен ұнатпаймын да, когда маған звондап. Жоқ, мен ондай адам емеспін негізі, жалпы мазалай беретінше өзім. Содан кейін де жүрген жарым, үйленбей жүрген содан жарым. Осы жерде бір сұрақ туындап тұр да, Мариям, кездесуге қанша уақыт жиналасыз? Соншама бір 5-6 сағат күту керек сияқты қылып айттыңыз ғой. Жоқ, мен негізі былай пунктуальнымда ерте барам деген сияқты, бірақ кейде болып қалады, бір соңғы кездері сондай жағдай болып жүр, көп үйден кешігем уақытында сондай болып жүр да, соған айтып жатқаным ғой, жалпы болып қалып жатса деп. Соңғы рет кездесуге қашан барған едіңіз? Ай, осы Мариям емес пекен дейім да, сыртта сөйлесіп жүрген, ойланып қалдыңыз ғой, кеше барған сияқты. Жоқ, бір шапта ма? Шапта? Сол алдыңғы келген адаммен кездескен. Одан кейін кездескен жоқсыздар? Жоқ, бірге алдында просто кенжекеміз, бірге келгеніміз ғой, бір лет. Сол кезде остановканың қасында кенже күтіп, бір жарты сағат бойы маған жынданып отыр да. Енді бұл жерде қатысушылардың арадағы әңгімесі біз сырттағын айтып жатырмыз. Жоқ, мен бар ғой, исламға қарап қойымды күлгім келеді. Жаңа жарнама кезде Асыл ханым суреттеріңізді көрсетті да, бірінші маусымдағы өзгердім деп қоясыз, бірақ енді жаңа күту туралы мен күтуге дайын емеспін дейсіз. Сұрағыңыз бар ма, ойыңыз осы тұрғыдан? Шыдамдысызбын дейсіз. Кешеде Мариям бір пост салған болатын, біраз болдым өткердім. Келмеген деген сияқты, жаңа мен де қуандым Мариям. Мариям екеуміз негіз жақын тұрамыз бір-бірімізге. Бүгінде жаңа такси мен кеп екеуміз деген сияқты. Бекболат бар, Бекболатқа рахмет негіз, алып кетіп апарып тастап жүреді. Мариям өте кәдімгі көзі ашық, жігіт келіп отыр негізі. Қалай айтсам болады, адамның көзі алдамайды ғой негізінде. Шустрый жігіт негізі былай өйтіп, сен бұл жігітке қарай былай сен көбірек кірсең оған қарай, сен оған ойын басқа жақта отыр. Сен оған қарай кірсең, жаңағы суреттерді, ислам суреттерді ойлап жатыр, бірінші маусымдағы суреттер желіге шығып кетпесе екен. Айта кетейін енді. Сіздер көрген жоқсыздар ғой, мен көріп. Жоқ, негізі қыздарда, мен түсінбеймін негізі, мен өзім күткенімді, мен өз басым жек көремін. Айттым аса, ол уақытта шығу керек. Бір звондайсың, каз-каз-каз, одан кейін, не алдың дейсің, ол болса тез-тез. Мен өз басым күткенімді өте қатты жек. Өзіңіз кешікпейсіз? Кешікпеймін. Деп ойланып айттыңыз ғой. Кешікпеймін. Білмеймін, бағдарламаға мүмкін кешігіп келет шығарсыз, бірақ тойға кешікпейсіз ау. Кешікпеймін. Иә, ал, басқа Венера. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Жалпы Ана ханым, стереотипті ой пікірді алып тастағым келеді. Қызды күту керек, қызға звондау керек, қыздың көңілін табу керек, қыз деген жұмбақ дейтін әңгіме. Мен ойлаймын, ара қатынаста екі адам болатын болғаннан кейін кішкене бір жігітке де сыйластық ретінде айтқан уақытта келу керек дегенде. Бірақ Мариямның осы күнге дейін не пунктуальності байқамаппын, әрдайым уақытылы келіп жүреді. Білмеймін, далып кетіп жатқан жігіттер айтып отыр, кешігеді деп. Бірақ таңдауыңыз өте керемет, ару, расында да жақсы қыз. Болат, сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Өте сондай темпераментіңіз жаңағы бері жігіттерде барлығы айтып отыр ғой, сондай еті пысық, прям сондай бір пысық жігіттердің қатарындасыз. Жалпы сіздің бойыңызда ұнамайтын қасиетіңіз бар ма? Қандай және ол? Маған адамның көңіліне қарамай сөйлейтін бар, тік сөйлейтін. А ол қалай сөйлесе? Мысалы, не ойлаймын, соны айтам. А қыз барысына да сол айта аласыз ба? Қыз адам баласына? Жоқ, былай айтқанда, ол айтам, өтірік айтқаннан гөрі, негізі шын іштегін айтқан дұрыс сияқты. А өзіңіз сын көтере аласыз ба? Мәселен қандай сын? Мәселе сын, сіздің ой пікірі мысалы. Егер орында сын болса, сын түзелмей, мен түзелмейді расымен менің бойымда түзететіндей, кемшіліктерімді шынымен де түзететіндей сын болса, мен оған айтқанда қуанам. Жоқ, мысалы, жай мен халық ретінде айтатын едім, өте пысық жігіт. Жай ғана мүмкін басқа бір мотивпен келген шығар. Жігіттің бірдеме дейтін болса, көңіліңізге алатын сәтіңіз бар ма? Жоқ, әлде айтады ғой, қояды дейтіндей сондай сәт па? Жоқ, енді сөз қабылдамау деген өтірік шығар. Негізі бәрі адам іште енді біртүрлі қояды. Мүмкін емес қой, адам темірден жасалмағанда ол жанымыз бар, адамзат болған екен ол. Қабылда болады. Руымызды айтып өтсеңіз? Руым, Суан, ұлы жүз. Мына жақта Венера емтихан қабылдап жатқан адам сияқты ғой. Былай болғанда қалай, бір фирмалық сұрағы бар, қандай қасиетіңіз ұнамайды сіздің бойында деп. Ал білмеймін енді, уақыт келген сияқты танысатын мүмкін, шымылдықты ашып, танысарсыздар, Мариям? Шымылдық ашылсын. Бір-екі сұрақ қойсам болады ма? Шымылдықты ашайық, сосын қоярсыз. Ал бір екі сұрағым бар дедіңіз. Қайырлы күн, Мариям ханым. Көргеніме қуаныштымын. Әлеуметтік желіге қарағанда шынымен де әдемі екесіз. Таңдауыма өкінген жоқпын біріншіден. Көздеріңіз мен ойлайтыным, линза ма шынайы табиғи. Көзінің түсі ғой. Ерекше екен шынымен көздеріңіз. Сосын бойы кішкентай да ойлағаным. Тіпті қуанып отырмын бойы ұзын болғанына. Барлығы ойыңыздан шығып жатыр ма? Андай бір сұрақ қойсам болады ма? Не да? Жалпы әйел адам құлағымен еркек азамат, жаңа асқазанымыз жақсы көреміз дейміз ғой. Үй тамақтарын жасауға қалай қарайсыз? Ол жағынан да қателеспедіңіз. Мамты деген. Қателескен жоқсыз иә кеше. Өйткені мен жаңа айтып отырмын ғой, әке-шешеме тұратын болғандықтан, сол кісілердің жағдайын жасайтын адам керек деп бірінші өшірді. Өзімнен бұрын сол кісілердің жағдайын жасайтын. Сондықтан осы сұрақ қойып отқан. Иә, мен тамақтың барлық түрлерін жасай аламын деп айтсам болады. Енді кішкентай кезімнен өзім шынын айтайын, 3-ші сынып оқығаннан бастап тамақ істеп үйрендім. Енді үйде анамның болмаған жағдайларына байланысты, сондықтан барлық тамақтарын жасатып бере аламын. Мысалы, сіздің қандай фирмалық бір ұнататын асыңыз бар? 5 бармақ. Біздің Мариям қамырды өзі жайып, біз біле білсек. Мариямның жағы Анна ханым айта кетсем. Айта қойыңыз. Мариямның жасаған тамақтарын тек жаңағы Инстаграмнан көріп өзімді айтамыз. Қашан жейміз деген сияқты. Егер үміткермен жақсы болса, бір шақырат шығарсын тамаққа, тамақ жейік, Құдай қаласа. Үміткерді шақырып, бізді шақырмай қоятын сияқты ғой бұл екеуі әңгімелесіп. Мадина? Қош келдіңіз Болат. Өте керемет жігіт келіп отырсыздар. Жалпы сіз былай қарап тұрсам, ата-анаңызда, үйдегілеріңізде барлықтарыңыз қазақилыққа жақын сияқтысыздар, иә? Соны көбірек қолданасыздар. Неге бір Мариям бізде заманауи да? Екеуіңіз мінездеріңіз келмей қалады деп ойламадыңыз ба? Жоқ, егер сезім болса, қыз баласы негіз барлық нәрсеге көнеді деп ойлаймын, негізше. Сол мақсаттан келіп отырмын. Өз-өзімді жеңіп, бұл бағдарлама келіп де оңай болған жоқ, сөзің ашық керек. Ойладым, сараладым. Егер шынымен қыз ұнатып атса, сіз мені ұнатып атсаңыз, егер бірімізді сөзіміз жарасып атса, қыз кез келген нәрсеге көнеді. Ал үйде мысалы орамал тағып, сыртта да орамал тағып, халат киіп солай істеп жүру керек пе? Өйткені Мариям айтқан болатын, орамалға кішкене қарсымын деп, бірақ кейін ойын өзгертіп айтты да, сыртта ғана тақпай жүремін, іште бір-екі рет қонақтар келген кезде ғана тағам деген секілді айтқан болатын. Соған көзқарасыңыз қалай? Үйдегілер не дейді оған? Бізде енді білмеймін, бұрын үйленіп көрген адам емеспін ғой, қандай болатынын жалпы ше. Алдағы уақытта көрсетеді, бірақ мен өзім ойым, жалпы қыз баласы өзі 2 сәтте әдемі болады ғой, жалпы жүкті болған сәтінде, және өз бір халатпен, сондай бір, мен үшін де өзім талғамымда халатпен, орамалым болса әдемі көрінеді жалпы. Керемет, жақсы, Мехмет, бағанадан бері үндемей отыр, бірақ қолы дайын. Иә, Анна ханым бағана сұрайтын сұрағын Мадина сұрап қойды. Уже мен де басқа бірдеңе сұрайыншы. Қош келдім, Болат. Рахмет. Короче, Мариямда былай ситуация болса қалай істейсіз? Мысалы, үйге келдің, уже тамақ дайындауға үлгере алмай қалды, Мариям. Тамақ жоқ, сен де жұмыстан келдің, шаршап келдің. Ол кезде не істейсің, қандай реакция бересің? Ашушансың ба, ашуланасың ба, или қалай? Жоқ, мен көп ашуланбаймын. Егер мынандай нәрседе, болмашы нәрселерге мен басымды қатырып, нервімді құртпаймын біріншіден. Сосын көп ашуланбаймын, бірақ жиналады ғой, когда вот сол кезде өте неде, сол кезде айтып бастаймын, бірақ былай барлық нәрсе түсіністікпен қарауға тұрсам, жаңа сіздің сұрағыңызға келетін болсақ, менің ата-анам үйде болады, енді ол жалпы адамымыз ғой, түсінуге тұрсамыз, жұмысқа ойнауға кеткен жоқ, немесе бір кездесуге бір еріккеннен басқаша кеткен жоқ, анамның өзі ондай сәттерде қолдау білдіреді, Құдай қаласа. Жақсы, қазір енді Мариям сұрағым бар дейді, бірақ ол сұраққа кезек бермес бұрын, Анель мен Біржанды жіберейік, дайындалсын, киімдерін ауыстыру керек екен. Бара қойыңыздар. Сәрсенбінің сәтті күнінде біз алла бұйырса балет биін көретін боламыз. Әне, дайын. Белі ғана майсат, аяғы қимылдамайды ғой біздің Біржанның. Қазір қалай болар екен? Ағаш-ағаш деп жаңаңдатпада айтып жатырмыз, көрерміз, ағаштың жапырақтары бар ма, жоқ па? Ал, Мариям? Сізден мынандай нәрсе сұрағым келіп тұр. Бізде Ақтөбе жақта енді менің құрбыларым Шымкент десе төбе шаштары тік тұрады. Негізі менің ешқандай қарсылығым жоқ. Бұлай Аллахтың қалауы болады ғой. Мен мысалы осы жерге барғым келмейді деген адамдар сол жерге кетіп қалып жатырдар. Менің ондай асылық айтқым келмейді. Сондықтан да бір мынандай сұрағым бар. Негізі мен еркіндікте өскен адамын бізде Ақтөбе жақта салт-дәстүрді, біздің жақта ұстанбайды деген сияқты. сіздерде бір сәлем салу, бір күнде бір орамата аласып тұрума білмеймін. Сондай нәрселердің бәрі орындалу керек па, міндет па ол, или шамалы уақыт бір белгілі бір уақытта орындалып, содан кейін уже жайлап кете береді. Ну, басқаша деген сияқты. Мындай ғой, бізде енді күніге азында алта тұрып алып сыпыру деген ондай нәрсе жоқ. Шындап келген. Бізде Аллаға шүкір, бізде заманауи отбасымыз, бізде енді орамал болғанын қалаймын негізі үйдің ішінде. Сыртта, сыртта енді білмеймін енді, уақыт көрсетеді. Я просто мен деген андай нәрсені ұнатпаймын. Үйде кухняда жүрген кезде, былай үйде жүрген кезде ата енемнің көзінше орамал тағып жүруге қарсы емеспін. Бірақ бір кинотеатрда отырады ғой, орамал тағып алып, сондай нәрсе ұнамайды маған. Жоқ, жаңа түскен келіндер деген біраз уақыт жүреді ғой, мен білетін болсам. Енді сыртқа шықса да, бір жерге барып отырса да, бір уақыты болады ғой өзінің. Көз тимесін деген секілді қылып. Венера. Ана ханым, маған осы дүние ұнамайды, Мариямен келісіп отырмын. Үйде тағу міндетті, қонақтар келеді. Бір жыл тағамы, 10 жыл тағады ма, орамал келін баланың басында болу керек деп ойлаймын. Себебі менің анам, мысалы, 30 жыл болды ма? Бірақ 30 жылдың ішінде әрдайым орамал тағып жүреді. Бірақ мен түсінбеймін. Жаңадан түскен келін, астында джинсы, үстінде кофта, бірақ кинотеатрдың алдында орамалмен тұрады да, бәріне көрсетіп, мен жаңадан түскен келін сияқты. Соны түсінбеймін. Егер де орамалдың түр-түрі бар ғой, оны әдемілік деп тағуға болады ғой. Сіздер жаңа джинсы киіп алды екен деп былай мына жерінде екі жақ шешіп түсінбеймін де, бір андай джинсы на низкой талии киіп алады, кофта и орамал салпаңдатып бәріне бір дәлел сияқты да, а жігіт қасындағы уверенно жүреді, мен жаңадан түскен әйелім дегенде мен ол дүниені түсінбеймін. Орамал тағып басын емес, міндетті түрде тағылсын, 20 жыл, 40 жыл тағылсын, бірақ сыртқа көрсетіп оны, бірақ егерде покрытый адам болса, жабық адам болса, әрине қолдайтын едім оны, өмір бақи сөйтіп жүрсе. Сіздің есіміңіз кім? Венера. Венера хан, мынандай нәрседе, бізді қазақта орамал негізі қасиетті ұғым ғой. Жалпы бір қыз баласы орамалмен соғысты, жігіттер арасын соғысты тоқтата білген де, орамалын ортаға тастап оны білесіздер, кинода да бар. Жалпы ол қасиетті ұғымды мен негізі қыздың абыройы қылып айтқанда өзі үшін. Сосын жаңа үйде, мысалы, үйде жұмыс жасайтын кезде шаш түсіп кетуі мүмкін, тағы басқа-басқа. Жоқ, үйде болады, понятно, бірақ әдемі вечерний көйлек киіп алады. Сәнді, не бір сәнді орамалдар бар ғой. Жарастырып киюге болады ғой ол орамалды. Тіпті ашады деп ойлаймын. Жарастырып тақса да болады. Жоқ, Ана ханым, мен түсінем, бізде мынандай бар. Ауыл арасында бір көмектесуге келіндер барады ғой бір-бірінің үйіне. Ондай кезде жарайды. Бірақ бір гәп дейміз ғой, бір черный касса, бір сондай ауылда ойнайтын дүниелер бар ғой. Сол кезде бір орамалмен, бір вечерний көйлек, бірақ басында орамалдармен отыратын кішкене бір түсінбеймін да, не керегі бар. Рас кәдімгі өмірде орамал тақпасаң, не керегі бар оны бір показуха ретінде көрсету, соны түсінбеймін. Жай ғана сол ғана сұрақ болған менде. Енді әр адамның өзіне байланысты ғой, маған салса былай да тағып жүрген жарасым секілді. Енді бізде Мариям кішкене заманауи қыз болғаннан кейін айтып жатыр ғой, үйде қарсы емеспін, бірақ сыртқа шыққан кезде мүмкін кейін Алла қаласа балалы болсаңыз, өзіңіз ақ сол орамалды басыңыздан тастамайсыз. Мариям. Айбек. Ана ханым, орамал деген ол тәрбиенің бір белгісі шығар. Орамал тағам. Мен өзім анам, мен қанша білем, анамды басынан орамал тастамайды, қайда барса да. Орамал деген жақсы нәрсе ғой, кім болады, қош келдің, бәрі әдемі, әңгімең бәрі әдемі болып отыр. Сұрақ қойып кетсем, болашақта Мариям екеуің бәрі жақсы болып отса, қанша уақытта отбасы болып кетуге дайынсың? 2 ай көлемі шығар. 2 ай. Сондай бір аз уақыт аралығында дейсіз ғой, бота. Рахмет, Анна ханым. Мына жақта айтқым келіп тұр, жаңа біздің мені құрбым айтып жатыр ғой. Қарсымын, ондай нәрсеге түсінбеймін деп, бірақ мен айтқым келіп тұр, әркімнің өзінің таңдауы бар. Қандай джинсы киіп орамал тақса да, көшеде жүрсе де, әр адамның өзінің таңдауы ол. Біз әр адамның бір жеке басына тиісіп, құқына тиісіп, кіріп керек емес деп ойлаймын. Мысалы, кейін сен де бір жүрсең, сен де біреу мына жақта сынап жатса, ол дұрыс емес деп ойлаймын да. Енді әркімнің өзінің таңдауы бар. Мысалға, мен қарсы емеспін, джинсы киіп өзін-өзін көрсетіп, мен жаңа түскен келімін десем, наоборот, керемет емес па деп ойлайсың да, наоборот, көресің да, бұл ерекше да, бір мен үшін ерекше нәрсе. Сондықтан мен қарсы емеспін, сыртта да іште де орамалмен жүрсе, ода тұрған ештеңе жоқ. Мәселе боташық, біреудің қақына өту демес қой, мәселе менің өз ой пікірім, менің түсініспеушілігім. Мен ондайды өкінішке орай түсіне алмайды екен, бірақ олай дұрыс емес деп менің аузымнан шыққан жоқ. Әркім өзі біледі қалай тақсады, азынан кешкейін тастамаса да өзі біледі. Орамалдың қасиетін мен білемін, және де оны сыйлап білемін. Ана ханым, мен үйге келін болып, енді болашақта түсем ғой, енді Құдай қаласа. Бірақ мен өзім ас үйде жүрсем, кішкентай кезімнен бері орамал тағып жүрген адамын. Бірақ кішкене түсінбейтін бір жайт. Төбесіне вечерний көйлек киіп алады, боташ, вечерний, жағасы ашық барлығы. Бірақ басына орамал және бір той емес, мәселе тойда емес, мәселе жай ғана туылған күн вечерде. Сонда жігіті бір жолдасы бір андай бәріне көрсету, дәлел ретінде ма, все и так знают, ол сенің әйеліңе екен, не керегі бар деймін. Ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Оны просто қаншама халық көріп отыр қазір экранның артында, сөйтіп жүрген, қазір үйленіп, келін болып, жігіттер мақтанып жүрген қаншама адамдар көріп отыр. Соларға кішкене тиіп кету мақсатында ондай нәрсе бар ғой. Шыдар шығар, шыдайтын шығар, мен ой пікірімді. Одан ешқандай айырмашылық жоқ деп ойлаймын. Айта кетсем, қыздар, өтініш. Негізі орамалды ол таққан өте дұрыс нәрсе. Біріншіден, екіншіден сен өзің барған үйіңе барып орамалды айтқызбай өзің тағып жүрсең, өзіңнің жұртыңа біріншіден жақсы аталып келесің. Екіншіден заманауи, заманауи деген нәрсе ол ағайын-кешіліктің арасында. Ертең бәрін тастайсың ол жерде. Тағасың орамалды, тақпай қайқа орасың. Ислам, бір сұрақ қой жүрейші, жұмысқа не үшін тақпайды онда айтшы? Шай құятын кезің келеді, басқа қылады, заманауи, заманауи дей бересің. Ислам, сұрақ қой етші. Мысалы, вечерге күйеуінің қасында жүрген кезде орамал тақпарады, киноға тақпарады, туған күнге тақпарады. Не үшін жұмысқа тақпармайды? Сол жұмыс істеп жүрген әйел. Сол офисный көйлекпен не үшін орамалмен бармайды? Енді бұл жерде әр жұмыстың өзінің бір нелері болады. Ұстаным туралы айтпай қояйықшы, ұстанымды забудем. Қазір біз... Эфирде бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз, таныстық. Жалғасуда, Алтай, бүгіндікке сұрақ қоймадыңыз, пікір айтпадыңыз. Қыздар, жігіттер, не болды? Болат, қош келдің деген білет, бұны атың-азатың сай. Болаттай темірдей сөзіңмен нең әнің нық екен, керемет, бәрекелді. Мына жерде орамал туралы әңгіме болып жатыр ортамызда. Орамал туралы білмеймін енді, ол орамалды сенің әжеңде, сенің анаңды тақты, сен де тақсаң бір жерің түсіп қаламын, немесе бір жерің біреуің кеміп қалама деп айтқым келіп тұр. Дана ханым, келін көркісі орамал дейді да, сондай орамал тағып көркем болып жүрсеңдер, бір жерлерің кем болып қалмайды деп айтқым келеді. Болат, қош келдің, бауырым. Саған бір сұрақ қойым көп тұр, Анна ханым. Сенің болашақ әйелің жұмыс дегенге қалай қарайсың? Жұмыс деп көшеде жүргенге, үйден шығып, азаннан кешке дейін жұмыс деп келгенге. Қазір, заман талабына сай ғой, ол мен өзім мынандай нәрседе. Әйел адам егер жұмыс жасаса, оның да көз ашық болады да. Бала шағама да, чтобы дұрыс тәрбие бере алады да ойлаймын да. Ол үйде отырып, қысылады, ұрыс керістің бәрі содан болатын сияқты, бәлезе отырады да, өйткені жұмыс жасаған кезде бүйтіп ше. Сол жұмыс жасаған дұрыс, чтобы стресстерін жойып, бүкіл энергиясын жұмсап, үйге шаршап келсе, жалпы ең бастысы үйдегі жұмысты әдемілеп істеп қойса, болды. Барлығына үлгерсе дейсіз ғой. Мариям, бізден кішкене уақыттау, кішкене аздау болып тұр, сондықтан шешіміңізді бірден айта қойсаңыз, Болатпен танысып көріңіз келе ма, сырласып көріңіз келе ма? Танысып көрейік, сырласып көрейік. Олай болса, сырласуға бара қойыңыздар.